Барлығына сәлем, сіздермен бірге Абукин арнасы. Бүгін мен сіздерге 2021 жылы шыққан Супер хозяйка фильмін қысқаша айтып беретін боламын. Видео басталмас бұрын лайк пен подписаться кнопкасын басып кетейікші. Бұл сіздер үшін бірнеше секундтық іс, ал мен үшін үлкен қолдау. Фильм Дэдди мен Клэр есімді екі парадан басталады. Олар оқырмандарына арнап видео түсіру үшін түрлі жерлерге барып саяхаттайды. Олардың мақсаты оқырмандарын азайтып алмау болатын. Олар интернет желісінен тау басындағы үйді арендаға сатып алады. Отзывтары жақсы екенін байқап, сол үйге барып оқырмандарына видео жасауды мақсат қояды. Осы кезде Дэдди өзінің қызына алдағы саяхатта ұсыныс жасайтынын айтады. Олар керекті үйге жеткен соң егесін таба алмай ішке кіре алмай жүреді. Іш пысқан соң олар видео түсіре бастайды. Кенет қастарына Ребекка есімді қыз келіп үйдің егесімін деп өзін таныстырады. Паралар ол қызға бүлдірлі көзбен қарайды. Кейінірек үйге жайғасып аралайды. Видео түсіріп келе жатып камераны Ребеккаға бұрғанда, ол бірден артына қарайды және видеоға түсуге кейін келіседі. Ребекка оларға туалет жақта кейбір нәрселердің бұзылып тұрған және ертеңі инструмент алып келіп жөндейтінін айтады. Ребекка кеткен соң олар үйді оқырмандарына көрсетіп толығымен аралайды. Төменнен бұл жерге кіруге болмайды деген сөзді және бірнеше видео камераларды байқайды. Олар түсірген видеоларын желіге салып ұйықтайды. Түн уақытында Дэдди оянып балконға барғанда адам тектес қара бір нәрсені көреді. Бірақ Клэр оны алаңдатқанда жаңағы адам жоқ болып кетеді. Таңертең тұрғанда олардың каналы блокқа түскенін көреді. Ребекка келіп туалетті жөндеп жатады, бірақ қолынан түк шықпайды. Дэдди үйге жаман отзыв қалдыруды меңзейді. Кейін олар серуендеуге орманға шығады. Дэдди осы сәтті пайдаланып қызына ұсыныс жасағысы келеді, бірақ қыздың көңіл күйі болмағандықтан кейінге қалдырады. Себебі олардың желідегі каналы блокқа түскен. Кешкісін үйіне қайтқанда Клэр Ребекканың оғаш суретін байқайды. Түнгі ұйқыда екеуі бүлдірлі оғаш дыбыстардан оянып кетеді. Дэдди туалетке барғанда оның істеп тұрғанын көреді. Таңертең тұрғанда олар қуанышты жаңалықты көреді. Себебі олардың каналы блоктан шығып қайта ашылды. Жақсы көңіл күймен Дэдди төменге түскенде Ребекка оларға таңғы ас дайындап жатады және кешегі түнде болған ыңғайсыз нәрселер үшін кешірім сұрайды. Таңғы аста олар Ребекканың видеокамера арқылы олардың сөздерін және әр қимылында аңдып тұрғанын көреді. Оларға дауыспен даже сөйлейді. Кейінірек Дэдди камераны өшіргісі келеді, бірақ терезеге атылған тастан ол жарақат ала жаздайды. Сыртқа шыққанда олар Вера есімді әйелді көреді. Ол өзін бұл үйдің егесімін дейді және олардың жаман отзыв жазғандарына ренжиді, себебі бизнесін тоқтап қалуынан қорқады. Араларына Ребекка келіп терезенің сынғанын көріп, жаңағы әйелге ашуланып қуып жібереді. Кейін Дэдди мен Клэр Ребеккадан интервью алады. Ребекка өзін мәдениетсіз көрсетеді. Ребекка бұл үйде жалғыз тұратын және бір өзі мейрамдататынын айтады. Сосын жылап жібереді. Дэдди интервьюді осы жерден тоқтатады. Дэдди мен Клэр ол қыз арқылы көптеген оқырман жинаймыз деп ойлайды. Себебі оның психикасын адамдар қызық көреді. Олар күліп жатқанда Ребекка оларды сырттан жаман көзбен аңдып тұрады. Сосын байқатпай видеоны жүктейді. Ертеңі Дэдди мен Клэр серуендеуге шығады. Дэдди осы сәтті пайдаланып қызға ұсыныс жасайды. Қыз келіседі, бірақ оның я деген сөзін видеоға түсіргісі келеді. Бұл да көптеген просмотрға байланысты. Ренжулі түрмен Дэдди кетіп қалады. Оны Клэр тоқтатып кешірім сұрайды. Үйіне келгенде олардың ноутбугына біреу тиіскенін көреді. Сосын олар почта тауып алып, ол үйдің Ребеккаға қатысы жоқтығын көреді. Қорыққан екеуі заттарын жинап жолға шығады. Жолда оларды Ребекка күтіп алады және оларға сыйлық дайындап қойғанын айтып, камераларыңды алып жүріңдер дейді. Олар келісіп орманға барғанда бағанағы Вера есімді қыз ағаштың түбінде байланып отырады. Ребекка қолына пышақ алып Клэрге видеоға түсіріп алуын талап етеді. Ребеккаға өзін жаман сезінуі, бүлдірлі көрінуі Вераның кесірі екенін айтады. Ол Вераны пышақпен ұрып талдырады. Сосын видеоға түсірдің бе деп сұрайды. Дэдди қорқулы түрмен бұл керек емес дейді. Сосын Ребекка Вераны босатып, бұл жай ғана әзілдеп оларды сабасына түсіреді. Ребекка олардан камераны алып Вераға береді және киімін шешіп, оған қарап өзінің бұл үйдің нақты егесі емес екендігін айтып кешірім сұрап, оған пышақ тығып алады. Дэдди мен Клэр қорқып қайтадан үйге қарай қашады. Олар есікті құлыптап, терезеден қанішер Ребекканы көреді. Ребекка көліктен кілтті алып есікті ашпақшы болғанда, бірақ Дэдди есікті ашуға мүмкіндік бермейді. Клэр қорқып, жылап, Ребеккаға сенің видеоларыңмен бүкіл болған нәрселерді желіге салмай өшіріп тастаймын деп кешірім сұрайды. Ребекка сенбей жай кетіп қалады. Клэр шығатын есік іздеп жүріп жертөлеге түседі. Ол жерде Ребекка еш жерге кетпей күні-түні екеуін аңдығанын аңғарады. Клэр камерадан бүкіл бөлмелерді көреді. Ол Дэддидің кіреберісте жүргенін көреді және ол компьютерден желіге кіруге доступ бар екенін байқайды. Ол видео жазба жазып, бұл үйде не болғанын баяндап оқырмандарынан көмек сұрап, полицияға звондау туралы видеоны аяқтап желіге жүктеуге шығарғанда артынан Ребекка келеді. Дэдди айқайды естіп жертөлеге барғанда енді кеш екенін түсінеді. Ол Клэрді өлтіріп, Дэддиді жарақаттайды. Дэдди есікті құлыптап үлгеріп, сыртта көлігіне қарай қашады. Жертөленің есігінен Ребекка шығып қолын сермейді. Ол өзімен камера алып, Дэддидің артынан қуа жөнеледі. Ол өзін блогер сезініп жүреді. Дэдди жерде жатқан өліктің үйдің шын егесі екенін тауып алады. Дэдди көлікке
жеткенде оны аша алмай жерге құлайды. Ребекка оны қуып жетіп видеоға ойына келген салып қызықтап жүреді. Ол Дэдидің қалтасынан жүзікті тауып алып тағып алады. Содан жарақаттанған Дэдиді толығымен өлтіріп тастайды. Ребекка осымен өзінің влогын аяқтайды және үйіне қайтқанда қолын жуып жертөледегі бағана Клэр көмек сұраған видеоны желіге салынғанын көреді. Бірақ оқырмандары оны өтірік, көрермен көп жиналу үшін әдейі түсірген хайп деп ешкім сенбей, керісінше оқырмандар көбейеді. Қуанышты Ребекка Клэрдің өлі денесін сыртқа апарады. Осымен киноның соңына жеттік. Егер сіздерге видео ұнаса лайк басып, төменде комментарийге ой пікірлеріңізді жаза кетіңіздер. Менің арнамнан шығатын жаңа видеоларды жіберіп алмас үшін подписация кнопкасын басып, қоңыраушаны қосып қойыңыздар. Сіздермен бірге болған Абу кино арнасы келесі кездескенше.